И бәріне сәлем достар, сіздермен бірге мен Нұреке TV. Достар, бүгінгі видеода біз өздеріңіз көріп тұрғандай обзор аккаунтты жалғастырамыз. Комментарийға міне экранында шығып тұрған комментарийларды көрдіңіздер. Мен осы видеоны шығаруға тиісті болдым. Енді осы комментарийлардың қалауымен осы видеоны шығаратын болдым. Алдыңғы видеода айтқан болатынмын. Сіздер онлайн жинасаңыздар мен неге осы біздің гильдияның лидерінің аккаунтына обзор жасайтын боламын деп. Міне, енді біздің гильдияның лидері, сенбесеңіздер міне. Міне біздің гильдияның лидері Ласт Самеке. Достар, енді біз енді әдеттегідей профильден бастаймыз. Бұл бала бұл екінші сезон ойнап келе жатқан бала. Екінші сезон ба, білмедім достар. Олсын білмедім. Бірақ бұл олд достар. Олд қазір складтан көретін боласыздар. Енді персонаждарға көшейік. Бұл біздің гильдияның лидерінде Стефи, Итан, Шани, Джозеф, Лаура, Рафаэл, Моко, Хаято, Каролина, Вуконг, және де София, Антонио, Максим, Тимур, Мигель, Никита, Келли, Оливия, Эндрю, Форд бар екен. Ал жоқ персонаждар Алок, А24, Лиза, Капелла, Моторо, Альваро. Бұл жерден ешқайсысының пайдасы жоқ, тек Алоктан басқасы. Алок өте пайдалы персонаж. Навыкі күшті. Так, енді складқа өтейік. Қазір бұл баланың складын көретін боламыз. Так, бұл олдский киіміне. Мынау алмазный джекпот, мынау халявный пропуск, пиратский пропуск, алмазный джекпот, тайный магазин әдеттегідей. Так, мынау бұл осыдан алдыңғы немене нет, пропуск. Мынау лутбокстан беретін киім, перес чили деген. Мынау хакер, полностью набор жоқ екен. Міне. Бұл енді олд аккаунт достар. Смело лайктарыңызды басып арнаға тіркеліп достар. Так, мастердің шлемі. Олд аккаунт достар, олд аккаунт. Міне өте кереметтей одеждалар бар. Маскаларын көріп тұрсыздар. Бұл бала Free Fire шыққаннан бері ойнап келе жатқан бала енді. Куә болып отырсыздар енді қазір киімдеріне қарап. Но бірінші пропуск, екінші пропуск алмаған екен. Міне олд, міне мынау тоже олд, мынау тоже олд. Қазіргі кезде болған киімдер. Осылай сіздерге таныстырып өтіп кете берейін. Міне мастердің киімі, так шақырма. Мынау олдский киім, походу осын бір событиядан берді ма, не болды. Так, мынау мастердің майкасы. Халява, халява, халява. Міне, осылай көрсетіп кете берейін. Так, енді низерға келетін болсақ, міне жаңағы киімдердің нелері осыны былай көрсетіп кете берейін. Осы удача низ деген өте керемет достар. Так, твистер. Міне достар, өте керемет, өте керемет. Маған қатты ұнап тұр, прям киімдерін айтамын. Осы аккаунтты ұрлап кеткім келіп тұр десең, достар, ойын. Мен ондай емеспін деп өзің адамгершілігіңді білдіріп қойсаң, дейсің. Достар, тақырыпқа оралайық. Дыз етіп отқан дауыстар шығып жатса ренжімеңіздер, енді болады видео түсіріп отқан кезде. В общем, достар, мен қайтып оралдым. Ана жақта мені шақырып қалды, кешірім сұраймын. Так, міне былай сіздерге көрсетіп кете берейін. Былай міне қоян бар екен, инкубатордағы пуховиктің үсті бар екен. Міне өте керемет киімдер. Так, енді наборларға келетін болсақ, мынау бар, балерина деген. Головой киіз киген ба, немене? Ал мынау розовый тулху. Тулху. Өте керемет осы набор. Бірақ слишком толстый, андай дәу. Мынау средний болады бұл. Так, лутбокстардан, лутбокстар, ух, бұл бала лутбокс жинайды екен достар. Бұл бала лутбокс жинайды. Так, наборлардан ема, достар. Жетерлік набор, енді жетерлік набор. Расходниктан магический луттары бар екен, екі мынандай бар екен. Мынадан 1160 фрагменты. Все, достар, енді біз қыздардың персонажын көрсетіп өтейік. Қыз персонажынан біз әрине кімді аламыз? Біз Тишиді аламыз. Дейді бұл қыз. Так, бұның мағынасы видеоға лайк басып арнаға тіркел деген сөз ғой ішім деп келтіріп қояйық. Так, міне осындай наборлар бар бұл балада. Өте керемет. Міне қараңыздар. Өте керемет киімдер, шапкалар. Былайынан сіздерге көрсетіп өтіп кете берейін, былай. Міне осы очки бар екен, хип-хоп очки. Ар жақта артық дыбыстар шығып жатса кешірім сұраймын, достар. Тағы да кешірім сұраймын. Ох, керемет, мынаны қайдан алды екен? Так, Самат, осы видеоны көріп отырсаң, сен де лайк басып кет, енді өзің аккаунтың базар жоқ топ екен. Так. Не дейміз енді, аузымыз ашылып қалды мына аккаунтқа. Что-то ұрлап кетем ау деймін, достар. Деп ойнасаң, ойын, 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 ойын. Мә, мынау бар екен, бейсбольный. Бейсбольный мынау бар екен. Тек бұның шапкасымен, кроссы жоқ екен, кроссовка. Міне, міне, міне. Осылай көрсетіп кетейін. А, сіздерге низді көрсетіп кеттім. Міне. В общем, жаңа наборлар мынау бар, достар. Мынау бар. Өте керемет наборлар. Мынаның тек шасы жоқ екен. Тек қыздардың да наборына келдік. Келдік деппін ғой, достар. То есть біттік. Енді бала персонаж алып қоя салайық. Енді Саматтың өзін киімін кигізіп қояйық. Бір сет құрап қоя салайық, достар. Бір топовый сет құрап қоя салайық. Так, мынаны киеміз. Үстінде осы тұра берсін. Дерзкий болып тұр. Так, бұтына мынаны кисек қалай болады? Ал аяғына, аяғына, аяғына біз деген для бега жоқ екен, достар. Для бега жоқ екен. Онда біз деген Ох, дерзкий болды. Мына қолындағы ұстап тұрған оружиені көріп тұрсыздар, иә? Титан бар бұл болады. Бұда енді тек қана 460 еда питомцы, яғни пэт. Так, Саматта тек қана котенок бар екен. Бұл балада онша неге қызықпайды, питомцтерге қызықпайды. Ал енді ең бастысы, достар, микрофонға жақындап қояйын. Ең бастысы коллекция. Бұл бала олд. Олд. Шыққаннан бері ойнап келе жатыр десек те болады енді, достар. Былай өтіп берейін. Тезірек. Да. Лутбокстардан міне өзі осы лутбокс жақсы көреді екен. Осыны тағып қойыпты. Мына тоже олдский, олдский сарбаздың рюкзагы. Мынау бар екен, мынау бар екен. Тоже олдский рюкзактар. Пополнение қалдырмайды екен. Так, міне парашюттар, таскалар. Мынау мә, достар, міне. Мынау бұрынғы доска, топ доска бұл. Кім біледі, комментарийға плюс жіберейік. Ал мынау МК енді азамда да бар. Бұл инкубаторда шыққан МК, походу, да? Есімде жоқ. Топ МК, достар, скорострельность двойной, дальность 1, перезарядка минус. Топ МК. АВМ. Топ, бірақ скин. Мынау АК Дракон. АК Дракон навсегда. Огня, огненный, красный навсегда. Шмель. МП5-те мынау бар. А, ЮМП, то есть, иә, достар, кешірім сұраймын, ЮМП. ЮМП-де 2 легендарный скин бар екен. Так, қойсақ. Так, енді біз М14 бар екен. Ең басты міне, достар, Титан бар бұл балада. Титан. Ырзасыздар ма? Титан. Ұрлап кеткім келіп тұр деп тағы ойнап айтсам, өтпей қалды уже, прикол. Жаман ұрлағым келіп тұр. Бірақ ондайға барғым келмейді. И футуристический скар бар екен. Мынау Титан, ебать. Достар, маған енді мына аккаунтқа қалай лайк баспайсыздар? Еба, қалай арнаға тіркелмейсіздер? Базар жоқ. И мына жасыл маған ғой, ең мықты М40. Мынау сары да мықты, достар. Оны бәрі білетін шығар. Бірақ сары андай әдемі көрінеді да көзге, бірақ способты мынау мықты. Оныкі дальность минус, онша емес. Мына көк М40-ты да алыпты, базар жоқ. Полды клон бар, М40-ты мынау бар, мынау бар. Бұл балада М40-тан скин жеткілікті екен. Міне, қызықсыз оружиелар бар, бірақ фамас аниме бар екен. Мынау, 208 мынау бар екен. Спасибо, мынау бар екен. Так, точно сізге озон базар жоқ. Алпыстан мыналар бар. Катанаға скин бар. Мынау қалай жарылады екен? Өте керемет гранаталар. Мынау стенка бар достар. Керемет. Мынау элитный боец бар екен. Эмоциядан енді бұл балада жетеді. Міне, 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 міне. Волна бар, танцы бар, танец мумии бар, опасная игра, угроза, повторяю за мной бар, зов демона бар, боевой танец бар, встряхнись бар, славный прокрут бар, танец журавля бар, дискотека бар, жига бар, міне. Селфи, братский флаг. Достар, тағы кешірім сұраймын, мені шақырып қала берді ана жақта. И Челси Плей бар екен, достар. Осымен біздің коллекциямызды бітірдік. Өте керемет аккаунт. Енді лайк басып арнаға тіркелейік, достар. Тағы кімнің аккаунтына обзор жасайын? Мен сіздер үшін тырысамын бәріне. Артық нәрселерге мән бермей қойыңыздар. Мен қайсысына, кімге обзор жасайын? Мына Брабус дегенге ме? В общем, біздің гильдияның балдары, главный игроктары міне. И мынаған ба, олардың қазір аттарын айтпаймын. Если қайсысына обзор жасайын? Брабусқа әлде Банниге? Қайсысына, достар? Главный офицерге, немесе офицер үшке, Амирге, яғни. Амир мына баланың аты, айта салайын аттарын. Амирге немесе Абылайға. Қайсысына, достар? В общем, достар, қайсысына обзор жасайын? Комментарийға жазып кетіңіздер. Бір деген, жаңағы Last Bunny, біздің главный офицеріміз, ал 2 деген Last Brabus. 1 ма, 2 ма? Қайсысына обзор жасайын, достар? Осы скар маған қатты ұнап қалды. Базар жоқ, достар. Достар, енді осымен видеомыз бітті. Видеоға лайк басамыз, арнаға тіркелеміз, комментарий жазамыз. Осы видеоны достарымызға таратамыз. Олар да көрсін, андай топовый аккаунтты бар екенін біздің елден танытып деген сияқты. Осымен, достар, көп сөйлемейміз. Видео бітті. Всё.